Армысыздар, құрметті көрермен, басы ақпараттық арнада кезекті жаңалықтарды ұсынамыз. Студияда Динара Кунафина. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер бірлесіп, микрочип және компьютер бөлшектерін шығаратын кәсіпорын салу керек. Сондай-ақ тауар тасымалындағы кедергілерді азайтып, Азия мен Еуропаны жалғайтын күре жолдардың мүмкіндігін тиімді пайдалануы тиіс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысында осындай ұсыныс жасады. Бейнеконференция форматында өткен жиында жылдың қорытындылары да жарияланды. Талғатбек Әбдіқожа рет-ретімен баяндайды. Коронавирус пандемиясы кесірінен одаққа мүше бестіктің басшылары бұл жолы да бейне конференция форматында бас қосты. Жиында шыққан Қасым-Жомарт Тоқаев қатысушыларға ризашылығын білдіріп, жыл ішінде атқарылған істердің қорытындысын баяндады. Себебі биыл кеңеске Қазақстан төрағалық етті. Әлем елдерін әбігерге салған коронавирус пандемиясы Еуразиялық экономикалық одаққа да оңайға соқпағаны белгілі. Десе де бірлескен жұмыстардың арқасында бес елдің арасындағы алыс-беріс 9 айда 52 миллиард долларға жетті. Президент одақтың төрағалығына кіріскен кездегі бірлескен жұмыстардың бес бағытына, атап айтқанда өнеркәсіптік кооперацияны күшейту, өзара саудадағы кедергілерді жою, көлік-логистикалық инфрақұрылымды дамыту, цифрландыру, сондай-ақ үшінші елдермен сауда экономикалық қатынасты кеңейту мәселелеріне тоқталды. В текущем году утверждены основные направления промышленного сотрудничества. Биыл өнеркәсіптік ынтымақтастықты дамытудың басты бағыттары айқындалды. Бұл құжат қысқа мерзімде өндірісті кооперацияны дамытуға негіз болады. 2021-2023 жылдар аралығында көлік саясатына жүзеге асырудың жоспары бекітілді. Құжатта трансшекаралық дәліздерді дамыту, яғни Еуразиялық экономикалық одақтың жолдарын әлемдік желіге қосып, одақ ішілік дәліздер жалғанады. Транспорт саласында ғылым мен инновацияны дамыту бойынша ауқымды мақсат қойылды. Биыл одақ азаматтарына бес елдің еңбек нарығындағы бос орындар енгізілген цифрлық жүйе іске қосылды. Сондай-ақ COVID-19-сыз саяхатта бағдарламасы жасалып, азаматтардың еркін қозғалуына мүмкіндік берілді. Үшінші елдер мен ұйымдар арасында ынтымақтастық туралы келісімдер жасалды. С июля этого года вступило в силу соглашение о зоне свободной торговли с Сербией. Шілдеден бастап одақ пен Сербия арасында еркін сауда айналымы туралы келісім күшіне енді. Одақ Өзбекстан үкіметімен меморандумға қол қойды. Шанхай ұйымымен өзара ынтымақтастық туралы уағдаласты. Ислам ұйымымен азық-түлік қауіпсіздігі бойынша келісті. Біріккен ұлттар ұйымы және Орталық Америка хатшылығымен экономикалық интеграция бойынша уағдаласты. Осылайша Қазақстан төрағалығының тұсында атқарылған жұмыстарды бір саралап өткен президент алдағы уақытта мән берілуі тиіс маңызды бағыттарды атады. Одақ елдері бірлесіп микрочип өндірісін бастауды ұсынды. Қасым-Жомарт Тоқаев одақтың машина құрастыру саласына жаңа бірлескен кәсіпорын қажеттігін айтты. В этой связи предлагается поручить нашим правительствам при содействии научно-исследовательских институтов. Осыған байланысты үкіметтерімізге ғылыми зерттеу институттарын қатыстыра отырып, машина жасау саласы үшін микрочиптер мен компьютерлік құралдар шығару жөніндегі бірлескен кооперациялық жобаларды жүзеге асыру мәселесін пысықтауды тапсыру ұсынылады. Кәсіпорындарымыздың қажеттілігін толық қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін өндірістік база құру қажет. Ал содан кейін экспортты жолға қоюға болады. Президенттің бұл ойымен Беларусь басшысы Александр Лукашенконың бастамалары да ұқсас. Бірлескен кәсіпорындар құру одақ мүшелерінің стратегиялық мақсаты. Әріптесім Қасым-Жомарт Тоқаевқа және биыл кеңеске төрағалық еткен Қазақстанға атқарылып жатқан жұмыстар үшін алғыс айтып, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен құттықтаймын. Біздің елдер қабылдаған стратегияға сәйкес бірлескен кәсіпорындарды құру үдерісін үдетуіміз қажет. Әлемдік нарықта сұранысқа ие тауарларды көптеп өндіргеніміз абзал. Осы бағытта жоғары технологиялық жобаларды жүзеге асырып, дәстүрлі нарықтарымызды заманауи тауарлармен қамтуға міндеттіміз. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев құрлықтағы тасымал мәселесін дамытуды, жүрдек трансұлттық дәліздерді ретке келтіруді, олардың өңірлік және жаһандық бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етуді өзекті санайды. Осы ретте президент Еуразиялық экономикалық одақтың тауар өткізу желісін құруға қатысты елдеріміздің бастамаларына назар аударды. Қазақстан на протяжении последних двух лет ведет работу по созданию национальной. Кейінгі екі жылда Қазақстан көтерме тарату орталықтарын ұлттық желісін құрумен айналысып келеді. Біз одаққа мүше мемлекеттердің тауар тасымалын осы желіге қосуға дайынбыз. Бұл жұмысқа Еуразиялық даму банкі де атсалысып, қазір тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек біз одақ ішінде тауар тасымалындағы кедергілерді азайтуымыз керек. 2016 жылдан бері анықталған 68 кедергінің 24-і жойылды. Енді қалғаның ең сүрімінде тұр.
Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысына осы ұйымның құрметті төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты. Елбасы өз сөзінде жақын арада Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толатынын атап өтіп, мерейлі датаның маңыздылығына назар аударды. Әрі Еуразиялық одақ құру идеясының авторы ретінде интеграциялық бірлестік аясын кеңейту бағытында атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Алдағы уақытта ұйымға бақылаушы ел мәртебесін Әзербайжанға беру мүмкіндігіне тоқталды. Бұған дейін Қатарға Өзбекстан да қосылған болатын. Нәтижесінде елдердің байланысы нығайып келеді. Мұндай ынтымақтастықтың екі жаққа да берері мол, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Между Арменией и Азербайджаном после многолетнего... Армения мен Әзербайжан арасындағы байланыстардың қалпына келіп жатқанын ерекше атап өткім келеді. Енді Әзербайжан мен келіссөздерді бастау мүмкіндігі туып отыр. Бұл мемлекетте ұйымға бақылаушы бола алады, әлемде қалыптасқан жағдайларға байланысты ынтымақтастықты одан әрі арттыра түскеніміз жөн. Бейне конференция форматында өткен жиынға одаққа мүше Ресей, Беларусь, Қырғызстан президенттері мен Арменияның премьер-министрі қатысты. Сондай-ақ бақылаушы мемлекеттердің басшылары ретінде Куба мен Өзбекстан президенті және Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Михаил Мясникович қатысты. Олар өз кезегінде Қазақстанды тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтап, төрағалығы тұсында атқарылған жұмыстарына алғыс білдірді. Я тоже, как и все, присоединяюсь к словам благодарности в адрес наших казахстанских друзей. Барлық әріптестерім сынды, менде қазақстандық достарымызға осындай қиын кезеңде атқарған жұмыстары үшін алғыс айтамын. Ел президенті де одақтың жұмысын алға жылжытуға атсалысып жүргеніне куә болды. Соның арқасында пандемия кезіндегі дағдарысқа қарамай, елдеріміздің арасындағы тауар айналымы өсіп келеді. Осы тұста Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың көрегендігін атап өту керек. Одақтың құрылуына бастамашы болып, алғашқы келіссөздерді жүргізген сәттер әлі есімізде. Нұрсұлтан Назарбаевтың осы бастамасы кейін жүзеге асып, қазір бүкіл әлем қиын жағдайға түскенде біздің экономикамызды тұрақтандыруға себеп болғанын көріп отырмыз. Осылайша Қазақстан жоғары Еуразиялық экономикалық кеңеске төрағалығын абыроймен аяқтап, жауапты міндетті айыр қалпақты ағайындарға тапсырды. 2022 жылы Еуразиялық экономикалық одақ органдарына Қырғыз Республикасы төрағалық етеді. Осыған орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Садыр Жаппаровты құттықтап, алға қойған мақсатқа сәтті қол жеткізуіне тілектестік білдірді. Талғат Бекабдықожа, Рауан Мыңбай, Ернар Нысанбай, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Ел үкіметі зейнетақы жинағының шекті межесін көтеру мерзімін кейінге қалдыру бойынша шешімнің жобасын әзірледі. Құжат көп ұзамай қабылдануы тиіс. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов айтты. 2022 жылға 1 сәуірге дейін шамамен 500 мың азамат зейнетақы жинағының бір бөлігін алуға мүмкіндігі бар. Оның жалпы сомасы 2 триллион теңгеден асады. Қаржыны тек тұрғын үй жағдайын жақсарту, емделу ақысын төлеу немесе жеке басқарушы компанияларға беру мақсатында пайдалануға болады. Дегенмен бұл кейін зейнетақы мөлшеріне әсер етуі мүмкін екенін естен шығармау керек, дейді Ералы Тоғжанов. Еңбек министрлігінде негізгі міндеттері ол осы халықты ертең кейін зейнетақы шыққаннан кейін қамтамасыз етуге бағытталды бұл саясатымыз бар. Сондықтан осы мына шектіліктің деңгейінде соған байланысты көтерілген болатын. Осы бағытта міне халықта қазір жақсылап ойлану керек. Қаншама қазір көп ақшаны мына межеден жоғары алатын ақшаның көлемі болашақта сол алатын пенсияның да деңгейін азайтуына тікелей әсерін тигізеді. Сондықтан оны әр уақытта біздің елдің азаматтары бәрі естерінде ұстаған абзал ғой деп ойлаймыз. Елордада құрылыстан қалған қоқыс көбейді. Әсіресе Есіл аудандағы тұрғын үй кешендерінің маңында қарасында жатқан үйінді көп. Ал айналаны ластайтындарды анықтау оңай шаруа емес. Бірақ қоршаған ортаға бейжай қарамайтын белсенді топ проблеманы шешудің оңтайлы амалын тапқанын айтады. Тілшіміз Мерлан Алтынбек экобелсенділермен жүздесіп қайтты. Белгіленбеген орындарға заңсыз қоқыс төгетіндерді ұстау үшін белсенділер мынадай суыққа төзімді жасырын камераларды жер-жерге орнатып кетеді. Кейін қашықтан бейне бақылау арқылы заң бұзушы жүк көліктердің мемлекеттік нөмірін анықтап полиция органдарына тапсырады. Көбіне мыжылған қаңылтыр құты сияқты өзге де қалдық түріндегі камералар қолданылады. Пилоттық жоба қала әкімдігінің қолдауымен қолға алынды. Биыл қазан айынан бері 60-қа жуық тәртіп бұзушылық анықталып, заңды белден басқандарға шамамен 1,5 миллион теңге айыппұл салынды. Осындай заңсыз қоқыс тастайтын жерлерге робот орнатумен айналысамын. Көбінесе бұндай жерлерге құрылыс компаниялары құрылыс біткен соң осы сол қоқыстарын лақтырады.
Тазалықты ту еткен команда құрамында 15-ке жуық адам бар. Жасырын бейне бақылау камераларын жастар өздері жасайды. Дәнекерлейді, пішім береді. Камера жүйесіндегі жасанды интеллект авторлары да отандық IT мамандар. Бұл ситуациялық орталық барлық бейне ақпарат осында келіп түсет. Осы жерде өңделет. Мобилді тобымыздың жұмысын қашықтан бақылап отырамыз. Жасырын камералар, роботтар мен дрон түсірген материалдар арнайы бағдарлама арқылы автоматты түрде ішкі есеп банкіне жолданады. Кейін қала әкімдігіне жіберіледі. Технология ақылды екі бейне жазғыштан тұрады. Олар полигон мен іргелес аумақтағы кез келген қозғалысы тіркейді. Егер тәртіп бұзушы табылса, жүйе уақытпен орналасқан жерін белгілейді. Роботтың талдау модулі құқық бұзушылық туралы фотосуреттермен және мәліметтермен есеп жасайды. Қазіргі уақытта 10 мобильді робот пен 2 дрон қолданылады. Мейірлан Алтынбек, Аят Дүйсебаев, Хабар 24, Елорда. Енді жаһаннан бірер ақпар. Джулиан Ассанж ақшқа экстрадацияланады. Тиісті шешімге Англия мен Уэльстің апелляциялық соты рұқсат берді. Журналист америкалықтардың мемлекеттік құпиясын жария етіп, лаңкестікке қарсы заңды бұзды деп айыпталып отыр. Бұл үшін 175 жыл бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Ассанж құрған WikiLeaks ұйымы ақш саясаткерлерінің жемқорлық былығын растайтын құпия материалдарды жариялап отырған. Америкалықтар журналисті экстрадациялау туралы мәселені көтеріп келеді. Алайда биыл қаңтарда өткен сот оған тыйым салды. Өйткені Джулиан Ассанж ақшта тәртібі күшейтілген түрмеде отырса, күйзелістен өзіне өзі қол жұмсау ықтимал деген күдік болған. Бұл жолы апелляциялық сот америкалықтардың дәлелдерін қабылдап, өзіне өзі қол салу мүмкіндігін жоққа шығарды. Азия мен Африка елдерінен келген мигранттар отанына кері қайтуға келсе, Литва билігі оларға 1000 евродан төлейді. Босқындарға бұған дейін де осында ұсыныс жасалған, ол кезде ақша 3 есе аз болды. Кейінгі уақытта Литваға Беларусь шекарасы арқылы келген мигранттар саны көбейген, 3200 адам баспана сұрап өтініш білдірген екен. Ресми Вильнюстегі 54-ін мақұлдаған өз еркімен кері қайтамын деушілерге Литва билігі ұшақ билетін де сатып алып береді. Қажетті ақшаның бәрі Еурокомиссияның қаржылай көмегі есебінен төленеді. Әлемдік туризм пандемияға дейінгі кезеңге оралу үшін бірнеше жыл уақыт керек. Біріккен ұлттар ұйымындағы дүниежүзілік туризм ұйымының хабарлауынша саяхат саласы 30 жыл бұрынғы қалпына оралды. Сарапшылар туризмді жандандыруға жаңа штамдар кедергі келтіргенін айтады. Омикроннан кейін көптеген ел әуе қатынасын да шектеп тастады. Бұл саяхатшылардың қыдыруына кері әсерін тигізуде. Жер жаһанды жайлаған омикрон штамы енді ғана еш шия бастаған туризм саласына ауыр соққы болды. Әдетте жаңа жыл қарсаңында Ұлыбритания, Германия мен Ақштан келген меймандар оңтүстік Африка өңірлеріне көптеп ағылатын еді. Басты себеп аймақтағы жылы климат болатын. Алайда таяуда пайда болған омикрон штамы сарапшылардың жасаған биылғы болжамын тасталқан етті. Қазір аймақта дертке шалдыққандар саны артып барады. Салдарынан әлем елдері әуе қатынасын тежеп, көптеген шектеу шараларын енгізе бастады. Бойынша оңтүстік Африкадағы шағын және орта бизнес кірісі желтоқсан айында 63 мың долларға қағылады. Жаңа шектеу шаралар туризм саласына ауыр тиюі мүмкін. Енді саяхатшылар діттеген жеріне бара алмайды. Оңтүстік Африка өңірлеріндегі бизнес 50%-ға құлдырауы мүмкін. Ел экономикасы орасан зор шығынға батады деген сөз. Жорда Куба билігі де елге келген туристерге жаңа шектеу шараларын енгізді. Биліктің бұл шешіміне омикрон штамы себеп. Санитарлық ережелер көбінесе Африка елдерінің тұрғындарына қатысты. Аталған өңірден келген кез келген азамат егілген күннің өзінде ПТР тесттің теріс нәтижесін көрсетіп, бір апта бойы карантинде отыруы тиіс. Ел тұрғындарының жартылай немесе толық егілгені аурудың алдын алуда жеткіліксіз. Әлі де COVID-19 індетімен күресуіміз керек. Сондықтан барлық санитарлық талаптар орындалуы тиіс. Ал Бразилия COVID-19 құжаты жоқ туристер үшін шекарасын ашып жатыр. Алайда Латын Америкасы еліне егілмей келген қонақ міндетті түрде 5 күн карантинде отыруы тиіс. Кейін ПТР тест тапсырып, нәтижесі теріс болса, саяхатын жалғастырады. Жаңа ереже сенбіден бастап күшіне енеді. Биліктің бұл шешіміне халықтың көзқарасы сан түрлі.
Бұл халықтың денсаулығына немқұрайлы қарау деген сөз. Билік бірінші кезекте COVID төлқұжатты енгізу керек емес пе? Өткені әлгінге дейін вируспен арпалысып келеміз. Есіз жерде тұрған сияқтымыз. Халықтың қамын ойлап жатқан ешкім жоқ. Шектеулер жеңілдесе вирус өршіп кетеді. Жуырда Рио-де-Жанейро мэрі Эдуардо Паэс Копакабана жағажайында жаңа жылдық отшашу болатынын хабарлады. Осыдан бір апта бұрын шараның ұйымдастыруына тыйым салынған еді. Жоспар бойынша отшашуды тамашалау үшін миллиондаған тұрғын мен турист жиналмақ. Үкімет осылайша ел экономикасына сәл де болса дем бермек. Қорғалжын маңынан ортағасырлық қыш құмыра табылды. Таңғаларлық жайт құмырадағы 6 литр сұйықты құрама сол күйі сақталған. Археологтары мұндай жәдігер Қазақстанда ғана емес, тұтас Еуразия аумағында алғаш рет табылып отыр дейді. Құнды құмыра ортағасырдың үш бірдей кезеңінен, яғни Алтын Орда, Жошы хан қағанаты мен Керей Жәнібек құрған Қазақ хандығы тұсындағы өркениеттен сыр шертеді. Ауыр мекен? Амфора тәрізді қышыдыз. Биіктігі 43 сантиметр. Сыйымдылығы 6 литр қыш құмыраның салмағы зілдей, ал археологиялық құндылығы тіптен өлшесіз. Археология маманы Серғазы Сәкенов орта ғасырлық жәдігер тарихи тың тұжырымдама жасауға негіз болады дейді. Қыш ыдысты қазып алғанда мамандардың таңданысында шек болмады. Өйткені орта ғасырлық ыдыс ішіндегі сұйықтық сол күйі сақталған екен. Қыш ыдыстар ішіндегі тиындар бар, қыш ыдыстар табылады. Бірақ ішінде сұйықтық бар қыш ыдыс бұл алғашқы рет табылып отыр. Ол жаңағы Астана біздің өзіміздің бас қаламыз Нұрсұлтан қаласындағы Қорғалжын маңындағы орта ғасырлық Бытықай қалашығынан табылып отыр. Және де біз археология ғылымында бұны институт дейді. Сол кезде 700 жыл бұрын бұл қыш ыдыстыға сұйықтық құйып, жерге қазып, жауып кеткен күйі солай табылған. Ешқандай өзгеріссіз осылай біздің күнге дейін сақталып қалған. 14-15 ғасырда көмілген құмыраның ішінде қара қойы сұйықтық табиғи битум болып шықты. Бұны жуырда шыққан сараптама нәтижесі көрсетті. Археологтар битумның нақты өндірілген мерзімін анықтау үшін шетелге зерттеуге жібермек. Серғазы Сәкенов орта ғасырларда битум негізінен қорғаныс мақсатында, яғни жебелерді малып от қою үшін қолданылған айтады. Алайда мына құмырадағы жанғыш сұйықтық өндірістік мақсатта пайдаланылған көрінеді. Қазба жұмыстары кезінде қыш құмырадан бөлек құмнан күйдірілген мынадай кірпіштер мен үлкен диірмен тастар табылды. Бұл да құмыра ішіндегі битумның тек өндірістік мақсатта қолданылғанын білдірсе керек. Ал төрт бұрышты жалпақтау келген мынадай кірпіштердің бір кекілігі сол кездің өзінде құрылыс стандарттарының қолданылғанын білдіреді. Бұл да өркениетті мемлекеттің қалыптасқанының белгісі. Ол жерде жаңағы үш пеш табылған. Бір пеші мысалы арнайы осы үлкен кірпіштерді күйдіру пеш. Екі пеш мысалы арнайы осы глазурды балқытатын пеште табылды. Оның қасында жаңағы осы қатты минералдарды ұқсатып, оны порошокқа айналдырып, одан кейін ол порошоктарды ерітіп, содан глазур шығаратын жаңағы диірмен тастар табылды. Бүкіл жаңағы өндіріс технологиясының бәрін жаңағы циклы сол өндірісте толыққанда табылып, енді ол дегеніміз археология ғылымына қандай маңыздылық етеді. Жаңағы сол деректерге сүйене отырып, жаңағы кірпіштердің стандартына байланысты, оның жаңағы декорына байланысты, біз оны шамамен 14-15 ғасыр деп біз мерзімдеп отырмыз. Демек, орта ғасырларда Нұрай Есіл өзендерінің бойында қала мәдениеті дамыған. Оған қазба кезінде табылған көне өндіріс орны дәлел. Бытықай қалашығының халқы табиғи битумды өндіріп, түрлі түсті шынымен өрнектелген кірпішті жасай білуі өндірістік технологияны жетік меңгерген аңғартады. Оған қоса дәуірлес көне қалашықтардың архитектурасында ұқсастық бар. Демек, олар сол кезде бір тұтас мемлекеттің тұсында дамыған. Бақтоптаева, Рыстанбек Оспанов, хабар 24. Алмания жұрты Қазақтың киім үлгілері, музыкасы және көркем өнермен танысты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған шараны Берлиндегі елшілік ұйымдастырды. Кешке келген қонақтарға үшті форматындағы бейне инсталляциялар көмегімен ұлы даланың әсем табиғаты көрсетілді. Дәстүрлі әндермен заманауи композициялар орындаған әртістеріміз өнерімен жергілікті көрермендерді тамсандырды. Кештің шырқын Қазақстан дизайнерлері ұсынған фэшн-шоу да аша түсті. Қолдан тоқылған кардигандар, ұлттық нақыштағы көліктер, үш жас модельер Еуропа жұртына сәнді киім жинақтарында паш етті. Шараға сыртқы істер министрлігінің өкілдері, елшілер, жергілікті дизайнерлер мен Берлинде тұратын отандастарымыз шақырылды.
Бұл жерде біз тек қана киім үлгілерімен, дизайнерлармен таныстыру ғана емес, сонымен қатар Қазақстанның әдемі табиғатын көрсету, Қазақстанның суретшілерінің өнерін көрсету, Қазақстанның өнер адамдарын таныстыру болған. Сондықтан барлығы өте риза болып, тағы да Қазақстаннан, тағы да осындай біз сияқты, бүгінгі сияқты кештер болса деген үміттерін айтты. Наурыз кезінде сондай үлкен әр ұлттан алынған үлкен бір дизайнерлер шоуын тағы да бір жасасақ деген ойға келіп атырмыз. Бұл әдемі кеш болды. Музыка, арнайы эффектлермен сән көрсетілімі, оқиғаға толы бағдарлама. Берлиннің өзінде мұндай шоуда жиі көрмейсің. Маған ер киімі ұнады. Әдемі әрі сәнді костюмдер. Ал қазақ музыкасын өмірімде алғаш рет естідім. Әріптестеріміз дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше басты ақпараттық арнамен бірге болыңыздар.